қымбатты көрермен, сағат 11:30 болды. Демек, біз қалаулымның YouTube арнасында кездесіп тұрмыз. Менің ойымша жылдың ең әдемі мерекесі арулар күніне бірақ күн қалды. Осы аптаның соңғы жұмыс күні бүгін. Сондықтан жұмыс күндеріңіз жеңіл өтсін деген тілекті білдіремін. Әбден бірге істейтін аруларды құттықтап, ертең аналарыңыз бен қарындастарыңызды, сүйіктілеріңізді құттықтауға дайындалыңыздар, құрметті еркектер. Ертең ең маңызды күн біз үшін. Ал біз бүгін қалаулымда не талқылаймыз? Оны қазір экраннан көрсетеміз. Оған дейін хабарландыру айтып кетейін. Егер бізге хабарласып, пікіріңізді білдірем, менің де айтарым бар десеңіз, онда 8809-080-99-99 нөміріне хабарласыңыздар. Пікірлеріңіз біз үшін маңызды. Ал біз бүгін қандай тақырыпты талқылайтынымызды экраннан тамашалайық. Қалай ойлайсыз, қазір 21 ғасырда отбасын қамтамасыз ету, жақсы өмір сүру оңай дүние емес. Мысалы, қазір көпбалалы болу қаншалықты маңызды жағдай болса да болмаса да, әлде баланың саны жағдайға байланысты болу керек па? Үйлесем, егер де Құдай берсе болады. Ол біз айта бергенмен ол бәрі айта береміз. Оны Құдай берсе болады, Құдай бермесе ол болмайды. Қазір менікі айтайын дегенім, мысалға, мен үш балам бар, үш бала үшін мен өмір сүремін. Енді көп баланы да Құдай береді. Біреулері бір балаға да зар болып жүреді. Көрпеңізге, көрпеңе қарай көсіл деген бар ғой. Сіз өзіңіз жағдайыңызға қарай баланы планировать етесіз ба? Жоқ, әлде берген деп туа бересіз ба? Ой, туғыза бересіз ба құрсын? Қатым туам десе туғыза беремін. Көп балалы болудан қашпаңыздар. Мен өзімнің мысалы жеке басыма тоқталайын, енді Алла бұйырса деп сөйлейміз ғой. Мен өзім бұрыннан бері армандайтын, Құдай берсе тек 11 балалы болсам екен деп тілейтінмін. Әр нәрсе өз несібесімен. Бірақ енді қалай айтса болады? Көп балалы болып туып, іштеңе жұмыс істемей жата бергенге болмайды, өкіметтен де сұрай бергенге болмайды ғой, әр бала несібесімен. Зато, ну что, ертең балаң өседі, балаң қолғанаты болады. Бірінші, екінші артынан кейін олар да жұмыс істейді. Мысалы, 10 бала болса, 10 балаңның 10-ы да жұмыс істесе, 100 мың айлықтан болған өзі сенің үйіңе 1 миллион ақша келеді. Бір қозы келсе, бір топ жусан артық шығады деген. Сондықтан да әр бала нәсі бар. Пайғамбарымыздың өзі айтады ғой, ұрпақты көбейтіндер, мен сендердің ұрпақтарым көптігімен мақтанамын деп. Сондықтан да 3 бала, 2 бала жағдайға қарап деген сияқты. Еще планмен деген не үшін ғой, өкіметтің жоспары емес қой, 2020 жыл, 2-ші баланы әкелем, ананы жыл, 3-ші бала деген болмайды. Иә, шынымен де қазіргі таңда қоғамда өте өзекті мәселелердің бірін кеше. Рахмет, құрметті көрермен. Кеше біздің қатысушылар талқыға салды. Сонымен бала жоспарлы түрде жүру керек және де тікелей баланың саны материалдық жағдайға байланысты болу керек. Егер асырай алмасаң, туудың да қажеті жоқ дейтіндер қолдарыңды көтеріңдер. Асырай алмасаң, баланы жасамай қойыңдар дейтіндер. Аха, Наргиз, сен барсың болу қатарда? Иә, самас енді дәстүрге айналды ғой, кеттік сенен бастайық. Енді кешегі мен сөзімді дұрыс түсінбей, басқаша қабылдап қапты да, негізі 2-3 баламен шектеліп қалу деп сөйтіп түсініпті. На самом деле, сенің сөзің материалдық жағдайға байланысты. Шіріген бай болсаң, 20 балада туа бер. Жоқ, құрсын, ондайға емес. Мысалы, Шахкер мырза мынандай ғой, енді запланированный дейді ғой, запланированный болғанда да, мысалы, жағдайы төмен, өте төмен, күйеуде, әйелде жұмыссыз болады ғой, бірақ үйде туа береді, 5 баласы бар, 10 баласы бар, сосын жылайды, ойбай, менде андай еді, менде мұндай еді деген сияқты. Тумасын емес, тусын, бірақ жағдайына қарай тусын, жағдайына қарай асырасын. Кішкене жетілдіріп алу керек. Шіріген бай болсаң, 20 балада болсын, егер кедей болсаң, бір баламен шектел. Шектелмесін, Шахкер мырза. Ол енді бір кедей болды екен деп, кедей болып тұра бермейді ғой, мен айтып отырмын, жағдайына қарай. Кішкене жағдайы төмен ба, мысалы, 1-2 баласы бар ғой, 2-3 баласы бар дейік, сол кішкене жетілдірсін, кішкене өсірсін деген секілді, 3-4 жасқа деген секілді. Ары қарай уже енді вечно ақша жоқ деп бола бермейді ғой, бір бақ қуанатын шығар, бастарына құрсын. Жандәулет сияқты айттың ғой, болады ол, міндетті түрде болады. Жоқ, мен өз басым сол дұрыс деп ойлаймын. Жағдайына қарай баланы да кішкене. Қанша ағайындысыңдар үйде? 4. Материалдық жағдайларын шіріген бай ма? Құдайға шүкір. 4-теу кешсе де. Ортақ отбасылық табыс? Ортақ. 4-теуіңді есептемегенде? Жалғыз мамамнан ғана ма? 200 мың жоғары. Демек, 5 адамға 200 мыңды бөлсек? Жоқ, ол неге 5 адамға? Енді анаңды тамақшы керек қой? Жоқ, қараңыз, менің әпкем мысалы тұрмыста, оған ешкім ақша бермейді мысалы? Енді кезінде тұрмыста болған жоқ қой? Кішкентай кезде енді бір... Ол кішкентай кезде ғой, ол кезде енді папамыз бар деген секілді ғой.
сол папаң бар кезде орта ол кезде өзімізге табыс жететін е жететін е демек өсіріп жетілдіріп кетті содан кейін сендер де жұмыс істей бастадыңдар біз иә жұмыс істей бастадық әпкем тұрмысқа шықты мен ағам жұмыс істей бастадық а түсінікті сондықтан бізге жетеді дейсің ғой бізге жетеді иә солай ал енді қараңдар біз бұл жерде қалаулымды жалпы қандай мақсатпен құрып отырмыз жастар бір бірін тапсын тезірек үйленсін мүмкін болғанша үйлене алмай қалған жартысын таба алмағандар сондай мүмкіндік алсын және де қазақтың санын көбейтсін деп жатырмыз иә жалпы демографиялық мәселе ол жай білмеймін айтуға ыңғайлы сөз болғанменен экономика үшін егер экономиканы оқысаңдар өте маңызды дүние бірақ қана мысал келтірейін мысалы Мәскеу қаласында 12 миллион адам тұрады бір Стамбулдың өзінде бүкіл Қазақстанның халқы тұрады бүкіл Қазақстанды бір қалаға жинап қойып қойсаңдар Стамбулға айналады. Ол не үшін маңызды? Ол 18 миллион адам мысалы тамақ ішеді, бәрі тамақ ішеді. Сен алдында тамақтандыратын бір асхана ашып қойдың. Сен оны мысалы, білмеймін, бір таразда ашсаң, күніне саған бір 50 адам келеді деліге. Ал егер Стамбулда ашсаң, күніне саған 2500-3000 адам келеді деген сөз. Өйткені бәрі тамақтану керек. Ал тамақтанатын жерлер жетпей қалуы мүмкін. Демек, сенің қалтаңа ақша түседі, демек, сен ақшаны көбірек жаратасың, демек, халықтың экономикасына сол ақшаны қайтадан құясың, өзіңе дүниелерді тұтыну арқылы. Сөйтіп, бүкіл елдің экономикасы өседі. Мысалы, жаңағы әншілердің өзі. Шетелде неге шоу-бизнес емес, кәдімгі, шоу-бизнес дамыған, ал той бизнес дамымаған. Неге бізде той бизнес дамыған? Өйткені ол жерде бір альбомды сатқан күннің өзінде бір Стамбулға сатсаң, бір доллардан 18 миллион доллар табасың. Ал Қазақстан, бүкіл Қазақстанға сатсаң, ол мүмкін бе, мүмкін емес пе? Бір Алматы алды, соған Құдайға шүкір десең, бар жоғы 1 миллион ғана. Осын түсінесіңдер ғой. Ал енді сөйтіп жинап отырғаннан кейін мен баланы материалдық жағдайға байланысты туам. Әйтпесе туудың қажеті жоқ деген сөзді негізі мен күтпеп едім. Жалпы, неге баланы материалдық жағдайға байлап қою керек деп ойлайсыңдар? Егер мысалы материалдық жағдай қазір болмай жатса, ал ертең болған кезде бала туу мүмкіндігі болмай жатса, онда не істейсіңдер? Наргиз? Жоқ, Шахкерімізді сіз андайға келіп отырсыз да, материалдық жағдай болса туудың қажеті жоқ емес. Туа берсін, құрсын, 10-15-ін тусынш, просто өздері әбіршіп қалмасын деп отырық, сонайым деп отырық, атак туа берсін. Тумасын емес, тусын. Құдай қанша береді, тусын. Тек өздері қиналып қалмасын деп жатыр. Кішкене қиналғанын көрсе, баланың да кішкене психикасына әсер етеді ол нәрсе деген. Жанна ханым, бұл мәселе тікелей сізге де байланысты, иә? Сіздің мысалы кенже ұлыңыз қаншада? Кенже ұлым 8-де. 8-де, иә? Демек, кенже ұлыңызға екіқабат болған кезде, күйеуіңіз сол сәтте ауыр халде, иә? Дұрыс қой? Иә, иә. Ауырып жатқан еді, дұрыс табыс табылмай жатқан еді үйге әкеліп, енді сырқатына байланысты. Бірақ дегенменен тәуекелдеп бала туыдыңыз. Тудым, иә. Кімге сендіңіз? Негізі мен көп балалы болғанды. Наргизге сенсек тумауыңыз керек. Жоқ, мен көп балалы болуды армандағам негізі. Бірақ өкінішке орай өмірден кетіп қалғаннан кейін 3 баламен қалып қалдым. Сол негізі көп балалы болған жақсы. Мен әпкем де көп балалы, мен өзім көп балалы семьядамын негізінде, да? И олар барлығы кейін ол кішкентай болып тұра бермейді ғой. Олар өсиет, кейін жұмыс істейді, кейін аяқтарына тұрады деген сияқты. Сондықтан көп балалы болған жақсы мен үшін. Көп балалы болса, ертең сен қартайғанда солар қарайды бізге. Оның бәрі әдемі ғой, бірақ ол көп баланы әуелі асырау керек қой. Ертең сенің қолыңды жылысуға мазырып отыру үшін жеткізу керек оларды. Білем, Шахкерім Мырза, әр баланың өзінің несібесі болады. Адам жұмыс істейді, жұмыс істемей қалай баланы асырау керек қой енді. Жұмыс істеп асырайсың, сосын аяқтарына тұрғаннан кейін олар өздері ары қарай алып кетеді өздерін. Әуелі жұмыс істеп сонан бала жасауға болмай ма? Жоқ. Мен мысалы... Өйткені алдыңа бір мотивация қоясың дейсіз. Жоқ, я адам тұрса, барлығына жетеді. Баламен де жетеді. Білмеймін, жалпы бұл жерде мәселе шыныменде екі ақиқаты барда мәселе. Өйткені қараңыз мысалы, Жанна ханым, сіз өзіңіз айтып жатсыз, көп балалы болу дұрыс дейсіз, е? Бірақ баланы өмірге алып келгеннен кейін баланың алдында ата-ананың белгілі бір дәрежедегі жауапкершілігі бар. Қараңыз, сізде бір бала болса және табысыңыз мысалы, ортақ табысыңыз 200 мың теңге болса, оның ертеңгі оқуына ақшаны сақтап қоясыз. Өйткені енді қазақта сөз бар ғой, Құдайым бала бер, бала берсең дана бер, дана бермесең шетінен ала бер дейді. Егер баланың барлығы Қазақстанда дана болып туып жатыр деген гарантия жоқ. Егер балаңыз ертең мысалы, сіз өзіңіз
біз жеті баланы асырау үшін күні-түні жұмыста жүрсеңіз, е? Бір сөзбен айтқанда. Yeah, yeah. Жолдасыңыз, мысалы, дүниеден өзді. Сіз өзіңіз жеті баланы асырайым деп, мысалы, үш жұмыста жұмыс деп жүрсіз. Бала тәрбиесімен айналысатын ешкімнің уақыты жоқ. Дұрыс қой, балалар өздерін өздері тәрбиелейді. Біріншіден, демек, ол көшенің тәрбиесіне беріледі деген сөз. Екіншіден, ол білім қуу жағынан, арғарай даму жағынан балаға кері әсер етеді. Ол үшіншіден, сонымен қатар, ондай көше тәрбиесін алған бала оқуға аса көпінде қоя бермейді. Демек, грантқа да түсе алмайды деген сөз. Демек, әр жеті баланы сіз ақыл түрде оқуға мәжбүр боласыз. Қазіргі таңда ақыл түрде оқу Қазақстанда 700 мың миллионнан басталады десек, демек, әрқайсы 4 жыл оқығыды деген күннің өзінде есептей беріңіз. 28 миллион теңгеңізді дайындай беріңіз. Үш жұмыста жұмыс деп. Ал егер оны бәрін бере алмасаңыз, ертеңгі күні балаңыз келіп, мама, не үшін мені сөйтіп қинадың, онда не үшін тудың мені деп айтады деп ойламайсыз ба? Мен олай ойламаймын. Негізі енді мен, егер де көп балам болғанда, мысалы ол кезде мен күйім болар еді, а қазір енді жалғыз өзім болғаннан кейін үш баланы мен өзім жалғыз өзім үш баламды мысалы барлық неге беріп ол бар ғой адамның өзінің ынтасына байланысты. Егер де бітіп отыра берсе, конечно, ол баланы аяғына тұрғызамақ түгілі өзің дасырай алмайсың. А мен мысалы өзім үш балама барлығын жасап жатырмын. Олар жан жақты, ертен олар аяғына тұрып кететініне мен өзім анық сенемін. Өйткені соларға барымды салып жатырмын. Сол сияқты басқа ана да. Бір сөзбен айтқанда көп балалы болу дұрыс. Әуелі баланы туып алыңдар, содан кейін қалай асырайтының шешіп аласыз. Түсінікті. Айя. Наргиз, сен сөйлей бермейсің ғой, енді кішкене басқаларға да мүмкіндік берсін. Негізінде жаңа ханым да айтқан дұрыс. Біз үйде мама айтады да, кезінде біз ата-анамыз 12 баланы баққан дейді. Біз босақ қазір енді біз екеуміз ғой. Екі балаға шашымыз жыламыз деп. Қалай бағамыз, қалай бағамыз деп. Кезінде біз ата-анамыз қалай 12 баланы баққан, қалай жеткізген дейді. Оп-оңай, айтайын ба қалай? Өйткені кезінде мысалы қазақтар немен айналысқан? Көбінесе мал шаруашылығымен айналысқан, иә? Сен малды көбейт, ары қарай жағдайың бола береді. Балаң қайда оқиды, не болады? Енді ол кезде мысалы, енді бір 150 жыл бұрын қайда оқиды деген мәселе тұрған жоқ қой. Ақылы оқу дегенде мәселе тұрған жоқ. Не киет дегенде мәселе тұрған жоқ. Ғаламтор дегенде мәселе тұрған жоқ. Свет үшін ақша төлеу керек дегенде мәселе тұрған жоқ. Ол кезде малың бар ма? Әйтеуір балаңа бір турасын айтқанда, бір тілім нанымен, бір білмеймін, табақ етін қойып бере аласың ба? Демек туа бер ол балаға. Ол баланы сен толықтай қамтамасыз ете аласың. Ал қазіргі таңда баланы өсіру деген не деген сөз? Оның киімі бар, болашағы бар, бала бақшадан бастап бәрі ақылы, мектебі бар, жоғарғы оқу орны бар, оның жұмысқа тұруы бар, оның бәрі ақша, бәрі. Дұрыс айтасыз, негізінде мен негізінде өзім біз ағлан екеуміз ол туралы сөйлескенбіз. Бір бала болса, немесе екі бала болса, көбінесе оқуына және де тәрбиесіне көңіл бөлеміз. Көп бала туып, оны миым ашып, бірге внимание жетпей қалып, ертең олмаған ренжіп. Сол себепті миым ашыған қаламаймын, бір-екі бала туам, бүкіл вниманиямды екі балама берем. Сол себепті запланированы дейді ғой, Құдай беретін береді, бірақ по-любому оны планировать етеді күйеуімен әйелі. Сол себепті бүкіл айтып тұрмын ғой тәрбиемді екеуіне бөлем, берем. Демек сөйтіп шектеліп қаласыңдар ғой. Жаңағы мен баланы ақша санына қарай жоспарлаймын дегендер, сендерге бір сұрақ қояйыншы, Нұрсұлтан, жауап беруге дайын бол. Демек турасын айтайық енді, қалауым ғой, түсік жасатуға дайынсың. Түрі тұрған балаңды материалдық жағдайым келмей жатыр деп өлтіріп алып тастауға дайынсың? Жоқ. Неге? Алдан онда қалай сен жоспарлайсың баланы? Енді ондай жағдай болмау үшін алдан ойланасың ғой. Әйеліңе жақындамайсың? Жақындайсың ғой. Жоқ, ондай жағдайға енді апармауға тырысасың ғой енді. Енді бет алды жоқ енді. Сөйтіп бастала бермейсің ғой. Ал енді өзің ойлаш. Сен енді жоспарладың, бірақ жоспар бірде іске асады, бірде іске аспайды. Материалдық жағдайым болмай жатыр, бір сәтте әйелің айтып отыр. Ойбай, Нұрсұлтан, білмеймін, өзіміз жан талысып жүргенде бұл жерде егіздің жүрегі менің жатырымда соғып жатыр десе. Иә. Не істейсің? Жоқ, түсік жазбаймын әрине. Демек баланы дүниеге алып келесің? Сол бала дүниеге келгенше мен хоть екі жұмыс или үш жұмыс десем де, бірақ
оған дейін жұмыс істеуге болмайды. Жоқ, істеп жүрміз ғой, но бірақ екі балаға арнап дегенім ғой, екі жұмыс әлде үш жұмыс істеуге дайын. Енді сен қарашы, сен мысалы бір жұмыс істеп жүрсің, модель болып. Айына мысалы 200 мың теңге аласың, бірақ бір балаңа және бір әйеліңе қатты жетеді деп айта алмайсың, е? Оның жартысын арендаға төлеу керек, пәтер жалдау үшін. Ал енді егіз дүниеге келуі керек. Олар екеуі де дүниеге келгеннен кейін екі есе шығын, үш есе шығын көп болады. Сен әлі де модель болып жұмыс істеп жүрсің. Оған дейін басқа жұмыстармен айналысуға болмайды. Именно соны естігеннен кейін жұмыс істеу керек пе сонда? Жоқ, енді былай ғой. Бір модель деген негізі тұрақты жұмыс емес. Болашақта мен негізінде басқа пландарым бар. Енді басқа тұрақты жұмысыңда мысалы 300 мың жалақым болса да, кешіріңіз, менің екі балам дүниеге келе жатыр екен, енді мен 300 мың емес 600 мыңға жұмыс істеймін деп айта алмайсың ғой? Жоқ, әрине, енді басқа да бір пландар қарастырып көруге болады ғой, мысалы сол тұрақты жұмыстан бөлек тағы да бір айналысатын, бір бос уақытта бір айналысатын нәрселер. Негізінен мен айтқан жоқпын, негізі былай, егер материалдық жағдайым болмаса тумау керек деген жоқ, мен саны сәйкес келу керек деді. Енді сол ғой айтып отырмын. Саны сәйкес келу керек деген сөз, ақшам болмаса тума деген сөз. Енді егер бір деген материалдық жағдайым болмаса, онда хотя бір бала соңына дейін бір тақырып, бір позицияны алған кезде соңына дейін ақтап шығуға дайын болыңдар, жарай ма? Ал Бауыржан. Ассалаумағалейкум. Мен көп балалы болғанды қолдаймын. Бірақ енді мынау жаңағыдай қасымдағы әріптестерім, қасымдағы отбасыма айтарым, қалай айтса болады, мынау қу дүние ол өлісін жетпейді, шынымен айтайын. Ол жетпейді, қу дүниенің артынан қолай бер, қолай бер, жетпейді. Ол баламен шектемендер, шынымен айтамын. Бала сенің ұрпағың, дүние бірде бар, бірде жоқ, қолдың гүлі, ал бала сенің ұрпағың, сенің жалғасың. Бірақ біз кеше мен айта кеттім ғой, үкімет тен қатты ақша бөлінбейді, қалай демократияны көтереміз деген сияқты да. Біз өкіметке кінә арта алмаймыз, бірақ басқа елдерде осы балаға туылса, 1 миллион береді, болмаса 18 жасқа дейін шотына толтырып береді дегенге қарап қызығамыз да. Әттең біздің Қазақстанда да сондай болса тоқтамай туатын едім дейтін кісілер бар. Бірақ ол тоқтамай туатын едім деген кісілердікі таза жалқаулық сияқты да. Олар тек бала туса, оған ақша өзі ауадан келсе, баласының кішкентай баласының арқасында бір ақшалы болып, соның арқасында қарын тойдырғысы келеді. Оның несі бар? Бауыржан, олар қазақтың санын көбейтіп жатыр ғой. Береме, ала бер. Олар, сендер мысалы қазір айтасыңдар, мемлекет бізге іштеңе міндетті емес, іштеңе төлемей қойсын, сен баланы дүниеге алып келсең, өзің жауаптысың. Әрине, өзің жауаптысың. Бірақ онда мен неге салық төлеймін? Салық. Мен неге онда өзімнің жалақымнан 10% осы мемлекетке беріп, айналайындар, көше салыңдар, көп балалы аналарға көмектесіңдер деп, не үшін беремін мен онда жалақымнан? Шақ мырза, менің әңгімемді өкімет берсін дегенде, ол дұрыс емес, бермесін деп атқан жоқпын. Берсін айналайын, аласың ғой, беріп атса. Қуана қуана. Біз қызығатынымыз көпші соған шектеу тағайтыны, шетелде көбірек береді, бізде аз береді деген сияқты. Енді шыны керек, соған алдында ғана бұл мысалы мәселе үлкен трагедиялық жағдайдан басталды. Астана қаласында 4 періште бір мезетте осы ата-анасы мәжбүр болғаннан кейін, жұмыс істеуге мәжбүр болғаннан кейін, бесеу жұмыс істеуге мәжбүр болғаннан кейін осы өрт ішінде періштелеріміз жоғалып кетті. Содан кейін бұл мәселе қандай екені айқын ашылды. Бұл жерде мысалы біз әлеуметтік көмек деп жатырмыз, аналарға көмек деп жатырмыз, бірақ ол көмектің іштеңеге жетпейтіні айқын көрсетілді. Және де соның арқасында соңғы президенттің жолдауында әр көпбалалы отбасы деп танылған әр отбасына әр балаға ақша бөлу шешімі қабылданды. Бірақ оған дейін мысалы көпбалалы аналарға біз бақандай 16 мың теңге айына төлейміз, не деген сұмдық деген министрлер де болды. Түсінесің бе? Түсіндім. Ол көп жетеді. Ал енді 16 мың теңгеге сен қанша уақытта жұмсайсың? 16 мың теңгені айтшы. Балаңа емес, өзіңе қанша уақытта жұмсайсың? Бір ұжын ғой. Бір тамақ ішіп шыққаның қанша теңге? Сондай болды. Сондай болып қалады ғой, бір күнде кететін ақша ғой. Бір өзіңе. Үйте жетпейді. Үйте жетпейді. Үйте жетпейді. Бір полный бак бензиніңмен бір дөнерің. Дұрыс қой? Дұрыс. Жоқ, Шақ мырза, мен просто бөрді адамдарға не айттым келеді, просто үкіметке де сенбей, басқаға да сенбей, өзің тоқтанбай еңбек ет, бірақ сен ақшаға балаң шектемей тудыра бер, өз несібесі болады деген менікі ой просто. Мен пікір, мен өзім сөйтем ең бастысы. Мен ұрпағым көп болса күшті, адам ұрпағымен мың жасайды, әулетің дәу болады деген ой ғой менде. Негізі шындап келген кезде көп балалы болғанның еш жаманшылығы жоқ деп ойлаймын, менің өз бетім. Егер шаман келсе ме, шаман келмесе де ме? Шаман келсін, келмесін, ұра бер, баса бер алға.
Ал енді қараш мысалы, бұны да біз қазір таза журналист ретінде мысалдан алайықшы, е? Мысалы, қазақтың мақтанышы Денистенді 300 мың теңге тұратын екі әйнек үшін өлтіріп кетті. Және де бақылап көрдік, кім өлтіріп кетті, не үшін өлтіріп кетті, қайда өскен балалар, кімдер деп. Оларды сол мысалы жоқшылықта өкінішке қарай өскен, және де мен осы жоқшылықта қашанға бері өсе берем, мен бір деместен қалай болса да ақша табайым, ақша бәрін шешет деп құныққан адамдар. Және де сол ақша табудың жолы ақыл, білім арқылы, еңбек арқылы тым ұзақ екендігін түсінгеннен кейін барып, осындай жолмен ақша табуды бастағандар. Ертең сен жағдайын келсін келмесін туа бер дейсің, бірақ сенің балаңда адам ғой. Ол да көреді мысалы, оның қасындағы досы, мысалы, жақсы киім киеді, ол жаман киім киеді. Оның қасындағы досы, мысалы, машинені бірінші курста алды. Ол әлі алған жоқ, төртінші курс бітіріп. Оның мысалы, қасындағы досы, әкесінің таныстарымен ақшасы арқылы қазіргі таңда жұмыс істеп жатыр. Ол әлі де жұмыс таба алмай жүр. Ол қандай тұжырымға келеді? Әке, не істеп жатсың? Мен кеттім, онда өзім табам дейді. Және қалай табатынын сен білмейсің. Әсіресе көп бала болса, әрқайсы қайда жүрген қайдан білесің. Әсіресе ауылда болсаң, қалаға жібересің. Қайсың ақша жібересің оларды? Бәріне жіберуге тұрсасың ғой енді. Білмеймін енді Шақ мырза, просто мен сол жағын ұрпақтың өсуіне және өзімді ойлап айтып отқан шығарым. Олай сіз сияқты ойланатын болсақ ше, Шақ мырза, азанда онда біз тұрып жұмысқа шықпау керек қой, машинаға ақып кетуі мүмкін деген әңгіме ғой бұл жерде. Өйтіп ойланатын болсақ, конечно, өзің тоқтатып бастайсың. Бір балаңды асырай алмай қалсаң не болады? Ол да қылмысқа баратын шығар, онда туғызбайық деген әңгіме ғой бұл жерде. Ондай емес, Шақ мырза. Бір баланы асырау мен жеті баланы асыраудың арасында айырмашылық бар. Бірақ Денис Тенді өлтірген адам мен менің баламның тәрбиесінде айырмашылық болады по-любому. Вот сондай әңгіме. Рахмет. Демек, олардың ата-анасы мен баламды адам өлтіретін жауыз қып тәрбиелейін деп тәрбиелейді. Тәрбиелейім деген жоқ, оның көрген өмірімен көзқарасы басқа болады. А мен баламның көрген өмірімен көзқарасы басқа болады. Бөрді тәрбиеге айтқан жоқ. Жанболаттан жығып жатыр әйтеуір. Солай болады, солай болады әйтеуір. Шақ мырза. Біреу сен Даниярмен сөйлесіп, Данияр саған гарантия беріп қойған сияқты ғой, алақаныңа қарап, солай болады деп. Жоқ. Менің жеке ойым, басқа ештеңеге үңілмеймін. Бала шағым көп болсын, ұрпағым көп болсын, сонымен мақтанып жүрейін болды. Бауыржан атамыздың ұрпағымыз деп айтатын 40 немері 35 шөберем болса базар жоқ. Әрине арман жоқ қой, асырай алсаң. Жанболат, бәрібір солай болады, мен білем. Жарайды. Ильяс. Я енді айтып жатсыздар ғой. Қазір ақша мәселесі отыр, болашақ балалар туралы отыр, бірақ та бәрі айтады, ақша деген бақыт әкелмейді деп. Дұрыс айтасыздар, ақша деген бақыт әкелмейді, ақша деген бақытқа жол әкелетін алгоритмнің құралдың бірі негізі. Жоқ, ал егер бала жайлы қарастыратын болсам, қазіргі таңға да қарай экономикалық өте күрделі заманда өте сондай отбасыларға болып өзім жаным ашиды. Жарайды, кезінде сіз айтып отырсыз, мал шаруашылығы болып балаларды былай былай жетеледік, бірақ та қазіргі заманда баланың өзін садигіне апару айына 50 мың теңге, болашақта мектепке апару ол 100 мың теңге мысалы ше. Құдайға шүкір, мен өзіме сендім, өзім болашағыма сендім. Мен балаларым көп болды, себебі қазіргі таңда фундаментім бар, мен болашаққа жетелейтін. Түк болмаса да екі кәсібім бар. Бұл материалдық көзқарас, баланы таза ақша табу алгоритміне байлау баланың салдын. Бұл Европада басталған үрдіс. Және де Япония деген мемлекетте ең ұзақ өмір сүретін адамдардың елі ғой, е? Бірақ орта есеппен алғанда европалық тұрғындардың көбісі 50-ден асқандар. Демек жастар жоқ. Неге? Өйткені ақшамыз аз, ертең болашағы не болады деп баладан бас тартады, аз туады. Және де мынандай күшті феномен айтайын. Мұсылман елдерінде баланы түсік жасатуға дін бойынша неткен, шектеу қойылған, е? Дін түсік жасатуға болмайды. Сондықтан Құдай берді ме, баланы туу керек. Өз несібесі бар деген түсінікпен. Европада олай емес. Ақшам бар ма, баланы туу, жоқ па, одан да тіпті баласыз өте өмірді не істейсің деген сияқты ұғымдар пайда болғаннан кейін қазір әлемдегі Мұхаммед деген есімі ең көп кездесетін ұлт немістер. Түріктер санынан Түркиеден Түркияны есептемесек, түріктер санынан ең көп қала, түріктер саны, ол Берлин. Және де осындай үрдіс болып жатыр. Адам саны жетпегендіктен басқа елден келіп, мұсылмандар келіп, қазір Европаның бүкіл жұмыстарын атқарып, қазір Англияның өзінде де осындай үрдіс бар, өзім көріп білгеннен кейін айтып отырмын. Ағылшындардың санынан қазір келген мұсылман халықтарынан, елдерінен келген адамдардың саны көбейіп бара жатыр, өйткені олардың балалары көп, олардың балаларының да балалары көп, ал европалықтар
балан туға жасқанат, ерінет, қорқат. Сондықтан ақырында-бақырында құрдымға кетуі мүмкін. Бұл бала саны деген ол ұлттық мәселе. Біз бәріміз 18-ақ миллион халық, біз өте аз біз негізінде. Және де әр қазақ мен көп балалы болам деп армандамаса, онда ертеңгі таңда тура сол Европа халықтары сияқты жоқ болып кетуіміз мүмкін. Ассимиляция деген ұғым бар. Дұрыс айтасыз, мен толықтай келісемін. Басқа баламды туам жұмыс істеймін деген халықтардан біреулері келіп, соғыспен емес, тек қана халық санымен басып кетсе, арасында сонген қанымыр зараласады, сөйтіп, басқа ұлт болып шыға келгенімізді білмей қалуымыз мүмкін. Сондықтан осы мәселеге әсіресе жастар, білмеймін енді. Мен ақшаға байланысты бала санын жасайым деген менің ойымша, сендер керісінше, мен Қазақстанды дамытам, ұрпағым арқылы деулерің керек. Сол үшін бұл бағдарламаны жасап отырмыз. Құрметті көрермен, қазір бірер минуттан кейін қалауылым басталады, алыстамаңыздар. 8-ші наурыз мерекесі құтты болсын, келе жатқан ертең 11:30-да кездескенше.